Петропавлда футболдан өтетін Петролиг жарысының қатысушылары белгілі болды. Аула командалар арасындағы сайысқа 17 команданың ішінде 11-і іріктелініп алынды. Ал бүгін жеребе тартылып, әр құрама өз қарсыласын анықтады. Алғашқы ойын қаңтардың 30-ына белгіленіп отыр. Сонымен доп тебеді Фортуна мен Тулпар командалар бастайды. Әр құрама алаңға шамамен 10 реттен шығады деп жоспарланған. Жас отан жастар қанатымен Қазақстанның болашағы үшін студенттер қоғамдық бірлестігі ұйымдастыратын бұл шараның жеңімпаздары ұпай санымен анықталып, қомақты жүлденің иегері атанбақ. Мы решили создать лигу именно в зимнее время. Бұл ойында біз қыста өткізуді жөн көрдік. Барлығының басын қосып, қызықты етуге тырысамыз. Сайысқа аудан мен қала командалары қатысады. Жалпы бұл дода екі айға созылмақ. Жүлдеге берілетін қаржы сомасы да қомақты. Бірақ әзірге бұл құпия.